Батыс Қазақстан облысының Ақжайық ауданында ет комбинатының құрылысы жүріп жатыр. Болашақта бұл кәсіпорын күніне 1400 бас марқан сойып, вакуумдайтын қуатпен жұмыс істейтін болады. Жобаның жалпы құны 2 миллиард 327 миллион теңге. Қажетті қаржының 85% Қазагрофинанс акционерлік қоғамы арқылы бөлінсе, қалған 15% жеке кәсіпкердің өз қаражаты. ТМД елдерінде ешбір баламасы жоқ бұл кешен Италия елінің технологиясы бойынша жұмыс істейді. Қажетті қондырғылар мен құрал жабдықтар да сол елден әкелініп орнатылуда. Бүгінде ішкі сыртқы нарықта әсіресе Европа елдерінде жас малдың етіне деген сұраныс жоғары. Ақжайық ауданының орталығы Чапай ауылының іргесінен салынып жатқан комбинат толық қуатына шыққан соң жылына 15 мың тоннаға жуық дайын өнім шығарып, 12 миллион теңгенің тауарын өндіреді. Мұндағы өнім түрлері қозы еті, бүйрек бауыр, ішек қарын және тері. Ал сүйектері қайта өңделіп, мал азығын даярлайтын болады. Ысырапсыз жұмыс істейтін бұл кешен тамыз айында іске қосылады. Сол арқылы 300-ге жуық жергілікті тұрғын жұмыспен қамтылмақ. Мұнда шығарылған өнімдерді ішкі нарықпен қатар көршілес Ресей, Беларусь мемлекеттеріне және Еуроодаққа мүше елдерге де экспортқа шығару жоспарланып отыр. Ақжайық ауданы енді негізінен мал шаруашылығын өсірумен айналысатын аудан болып есептеледі. Күні бүгінге ауданда қазіргі таңда 61800 қара, 178 мың ұсақ мал, 18 мың жылқы, 270-ге жуық түйеміз бар. Ауданда 704 шаруа қожалығы жұмыс жасауда. Тәулігіне 1200-1400 жаңағы қозы сойылатын жаңағы үлкен мекеме болады, бұл кәсіпорын болады. Бұл тек қана жаңа біздің облысымыз, аудан облыс үшін емес, біздің мына көршілес облыстар басқа Ресейдің шекаралас жаңа облыстарынан қамтылады деп жаңа есептеп отырмыз.